Сәлеметсіздер ме? Бүгін сіздерге тавар КамАЗ үстінде тұрған кезде қалай возврат жасаймыз соны көрсетемін. Оның үшін бұл жерде мына досты майып басамыз. Қазір басамыз. Міне сосын бұл жерде екі таварды көрдіңіз бе КамАЗ үстінде. Соның үстінен басамыз. Еменде мына жерде екі тавар возврат жасау керек. Біреуі пылесос, біреуі зарядный устройство. Соларды қазір азырша сауат көрсетемін. Қазір принцип скриншот жасап аламыз. Google переводчикпен переводтаймыз. Не деп жазылып тұр екен. Так, мына бірінші жазу. Запросит вас, брат. Посмотреть логистику и подтвердить получен товар. Бізге біріншісі керек. Запросит вас, возврат деген керек. Соны басамыз. Бастық. Енді бұл жерде қараңыз. Екі вариант тұр. Осында переводчикқа салып көрейік. Скриншот жасап. Не деп жазылып тұр екен. Так, мы көрдік. Я хочу вернуть деньги дейді. Я хочу вернуть деньги. Ақшаны қайтара алу тек қана. Азырат не требуется дейді. Я получил товар. Я хочу вернуть его для возврата денег. Біз қазірдің дәл момент біз тауар алған жоқпыз, қолымызға тиген жоқ, сондықтан біздің белгілейтініміз үстіндегісі, яғни астындағысы тауарды біз алғанның өзінде де оны қайтарып беру Қытайға қарай қиындау, сондықтан біріншісін белгілейміз. Яғни тек қана ақшаны қайтару дегенді. Так, енді осында бір скриншот жасап, не деп жазылып тұрғанын біліп алайық. Google переводшіге переводтаймыз. Не. Запросит возврат. Бірінші қатарда тип предложение дейді. Я хочу вернуть деньги. Статус получения. Что выбрать? Что узнать хочу? Біріншісін деген белгілейміз. Біріншісінде тұрған бұл жерде қазір переводта көрейік не деп жазылып тұр екен. Мы не получили товар. Мы получили товар. Мы біріншісін белгілейміз. Біз товарды қолға алған жоқпыз, сондықтан біріншісін белгілейміз. Енді екіншісінде аз бұндай перевод жасайық. Не деп жазылып тұр екен? Так, пожалуйста, выберите причину. Не хочу дейді. Не отправки, как вообще. Экспресс нет. Распродано. Другие причины. Бізге керегі не хочу. Ең проблема болмасын десеңіздер, соны белгілей салыңыздар. Не хочу купить дегенде ғой. Сатып алғым келмейді дегендей. Бұл деп бұл жерге бір. Бұл жерге соны не хочу деп жазасыз. Перевод жасап. Сөйтіп жазасыз. Бұл қызылды басамыз енді. Не болды, уже возврат болды. Енді күтеміз енді. Не, 36 сағаттың ішінде автомат түрде возврат болу керек. Яғни 36 сағат күтеміз. 36 сағаттан кейін бұл автомат түрде возврат болып, Каспи картамызға түсу керек. Яғни бұл жерде ситуация неге байланысты? Возврат доставканың қай жерге дейін жеткеніне байланысты. Яғни, мысалы, курьер сіздің товарды алып, жол ашып кеткен болса, ол қайтадан обратно қайтып, неге келеді оған? Магазинге келіп, тапсырғаннан кейін, бірақ сізге ақшасын жібереді на магазин. Оған дейін күтесіздер. Ал енді екінші товарды базар жасап дейін. Мынаны басамыз үстіндегін. Үстінде, ең үстіндегін басамыз. И не хочу деп басамыз. Жаңа қытайша не хочу деген сөзді қоя саламыз. Бұл қызылды басып возврат деп басамыз. И болды міне. Бұл да возврат болды. Енді сол кассир картамызға өзі түсу керек. Күтеміз енді.
Solay dostlar, sağ olun dostlar.